Абар ұлтының ақыны Расул Ғамзатовтың мынандай бір әдемі өлеңі бар. Ақсақ бәлде, сау мәлде отырғанды кім білсін. Ұйықтап жатқан сабазың соқыр мәлде кім білсін. Арам бәлде адал ма сыр алыспай кім білсін. Батыр мәлде қорқақ па бірге алыспай кім білсін дейді. Шындығында білмейміз сырттан қарап. Сондықтан адамды әбден зерттеп білмей жатып, ол жайлы пікір айтып, куәлік берудің қате екенін ескертетін осындай өлең жолдары, мақал мәтелдері өте көп қазақтың. Ғибратты әңгімелері де бар. Бірақ оларды біз ескермейміз, мән бермейміз, оқымаймыз, тыңдамаймыз. Солардың бірі ертеректе бір дана кісіге біреу келіп, басқа бір адамды мақтай бастайды. Сонда дана кісі, сен онымен көрші болып көрдің бе деп сұрайды. Анау жоқ дейді. Ақшалай алыс беріс болып беді араларыңда дейді. Анау жоқ дейді. Ондай араласым болған емес дейді. Ұзақ жолда сапарлас болып бедіңдер дейді. Анау тағы да жоқ дейді. Онда сен ол туралы ештеңе айтпай қой. Бәрібір білмейді екенсің депті дана кісі. Шындығында көрші болмасақ та, сапарлас болмасақ та, алыс беріс қылмасақ та, біз өзге адам жайлы пікір айтқанымызды қоймаймыз. Шын ғой. Демек бұлымыз адами тұрғыдан да, шариғат тұрғысынан да өте теріс қылық. Айтады ғой, аузыңнан шыққанша сөзге сен иесің дейді. Аузыңнан шыққаннан кейін сөз саған ие дейді. Абай болайық, күнәға батып қалмайық. Бауырлар, аман болыңыздар. Кері байланысқа шығып пікір қалдырыңыздар. Менің каналым тұрақты көрермендері. Келесі жүздескенше.